Сіз ойлап көрдіңіз бе, неге кейбір адамдар 60 жасында марафон жүгірсе, ал басқалары 3-ші қабатқа көтерілгенде демі жетпей қалады? Оның сыры ғажайып дәрумендерде емес, олардың күнделікті жеп жатқан тағамы мен ішіп жүрген сусынында. Бүгін бізде қонақта нутрициолог, және біз бірнеше сұраққа жауап іздейтін боламыз. Мысалға, қалай бешбармақ жеп жүректі 100 жасқа дейін сау сақтауға болады? Немесе заманауи технологиялар біздің денсаулыққа қалай әсер етуде? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біз жүрек және қан тамырларының саулығына тікелей әсер ететін және жалпы біздің денсаулығымызға оңды әсер ететін тақырыпты талқылайық деп отырмыз. Ол дұрыс тамақтану. Әртүрлі мифтар мен жаңа технологиялар және де әртүрлі ауруларды алдын алу үшін дұрыс тамақтанудың рөлі бойынша сұхбаттасатын боламыз. Осы мақсатта біздің Шымкент жүрек орталығының сапа менеджменті және пациенттер қауіпсіздігі департаментінің бас маманы Дүйсенбиева Луиза Алтынбек қызын шақырып отырмыз. Құрметті Луиза Алтынбек қызы, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді мына дұрыс тамақтану дегенде бізге ең бірінші еске түсетін нәрсе ол диетолог пен нутрициолог. Осының айырмашылығын айтып бересіз ба? Иә, жалпы қазіргі таңда енді адамдардың көпшілігінің ойында диетолог пен нутрициолог маманы бір маман деген ой қалыптасқан. Бірақ бізде диетолог маманы деген ол арнайы дәрігер, яғни пациенттерге арнайы емдік тағам түрлерін, дұрыс тамақтану түрлерін ұсынатын, яғни олардың ауруына байланысты дұрыс тамақтану түрлерін ұсынатын маман болып табылады. Ал нутрициолог маманы сол пациенттерге дұрыс бағыт-бағдар береді, кеңес береді. Яғни ол кісілер емдік тұрғыда ешқандай да кеңестер бермейді, жай ғана профилактикалық тұрғыда, яғни олардың ауруларына байланысты қандай мамандарға бару керек, қандай тағам түрлерін қолданса, ол ауруларды алдын алуға болатыны жайында кеңес беретін маман. Луиза Алтынбек қызы, келесі сұрайын деп жатқаным, жалпы күнде 2 литр су ішу керек деген сөз бар ғой. Жалпы біз соған сәйкес ішіп жүреміз да. Бірақ жалпы бұл қаншалықты дұрыс, миф па, әлде бұл қатаң ереже ма? Енді бұл тақырыпты біз миф ретінде қарастырсақ болады, себебі әр адамның ағзасы әртүрлі. Қазіргі таңда бізде жалпы осы медициналық дәлелдерге сүйенетін болсақ, адамның әрбір килограммына 30 мл судан келеді. Яғни ол 2 литр суды жобамен 60 килограммдық адамдар ішсе болады. Ал одан жоғары салмақтағы адамдарға тиісінше өте көп мөлшерде су қажет болуы мүмкін. Ал кейбір адамдарға өте көп мөлшерде су ол адамның өзінің ағзасына зиянын тигізуі мүмкін. Сол себепті күнделікті 2 литр су ішу деген нәрсе ол миф болып саналады. Демек әр адамға әртүрлі болып Иә, әр адамның ағзасына байланысты әрбір килограммға 30 мл судан көбейтіп ішеді. Кешкі 18:00-ден кейін тамақты жеуге болмайды. Бұл рас па, әлде ескірген түсінік пе? Егер мен мысалы жұмыстан 8-ден кейін келсем, зиянсыз кешкі асқа не жеуге болады? Негізінде тамақтануға байланысты бір қатаң тыйым салынған дәстүрлерді қолдану қазіргі таңда адамның ағзасына керісінше өзінің бір жағымсыз тұстарын беруі мүмкін. Өйткені әр адамның ағзасы әртүрлі, сол себептен де кешкі сағат 6-дан кейін тамақ жеуге тыйым салу ол ескірген дәстүр ретінде қарастырсақ болады. Әр адамның жұмыс күні, жұмыс тәртібі әртүрлі, кейбір адамдар ұзақ ашығу мерзімінде жүреді. Сол себептен де кешкі 6-дан кейін жеңіл-желпі тамақтануға рұқсат етілген, яғни балық, тауық өнімдерін немесе көкөністерді, жеңіл сіңірілетін тағамдарды қолдануға болады. Ал кешкі сағат 8-9, яғни жататын орынға 1-2 сағат қалған кезде жеңіл-желпі айран немесе сүзбе, сондай жеңіл сіңетін тағамдарды қолдануға болады. Луиза Алтынбек қызы, қазір білесіз жасанды интеллект дәуірі. Жасанды интеллекттің ішінде мысалға сол ассистент ChatGPT арқылы егер пациент өзіне диета жазып беруді сұраса, бұл қаншалықты қауіпсіз? Осы жасанды интеллект нутрициологтарды алмастыра ма? Қазіргі таңда енді жасанды интеллект өте актуалды тақырыптардың бірі болып табылады. Жасанды интеллектке жүгінбейтін адамдардың саны өте аз десек те болады. Дегенмен де жасанды интеллект ол дәрігерді, нутрициологты, диетологты алмастыра алады деп айту қиын. Себебі ол сіздің жеке параметрлеріңізді білмейді. Сіз жеке параметрлеріңізді дұрыс енгізген күннің өзінде де ол кісі сіздің ChatGPT сіздің жаңағы қан талдауларыңыздың нәтижесін, сонымен қатар алып жатқан еміңіздің нәтижесін, ол нәрселердің барлығымен толық таныспайынша, сізді көрмейінше, ол сізге нақты дұрыс диета ұсына алады деп айту қиын. Сол себептен де егер дұрыс тамақтануды қалап жүрген адам болса, егер оның ауруына қандай да бір көмектің тигенін қалап жүрген болса, онда
нутрициолог диетолог мамандардың шынымен кеңесіне жүгінген жөн. Ақылды сағаттарды білеміз, иә? Apple Watch немесе Garmin сияқты гаджеттердің калория мен метаболизмді есептеуі қаншалықты дәл? Сіз оларға сенесіз бе өзіңіз? Жалпы қазіргі таңда ақылды сағаттар, ақылды түрлі приложениялардың дәуірі деп атауға болады. Олар адам үшін өте үлкен мотивация. Енді біз қарбалас жұмыстың арасында жүрген кезде ақылды сағаттар мен түрлі приложениялар олар бізге уақытылы тұруды, уақытылы су ішуді ұсынуы үлкен бір көмек деп айтсақ болады. Бірақ дегенмен де олардың дәлдігі шамамен 10-30%-ға шатасады. Сол себептен де оларға да аса қатты сенім артуға болмайды. Яғни ол жаңағы ақылды сағаттар мен ақылды приложенияларды қолданған кезде барынша бақылауда ұстауға тырысу керек. Яғни ол әр сағат сайын су ішуді немесе әр 50 минут сайын орнынан тұрып жүруді қамтамасыз етеді. Сол нәрсені еске салып отырады, бірақ дегенмен де ол сіздің жеке үйлесіміңізге қаншалықты сәйкес келеді, соны бақылауда ұстаса, онда ол дүниелерді қолдануға болады, бірақ оның да шатасатын тұстары болып тұрады. Қазір ақылды ыдыстар деген шығып жатыр екен. Енді қазір аса қатты таралмаса да, ертең ол таралады. Соған байланысты мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Қазір тамақты қаншалықты тез жеп жатқаныңызды ескертетін ақылды шанышқылар мен тәрелкелер шығып жатыр екен. Бұл технологиялар шынымен артық салмақпен күресуге көмектесе ме? Ақылды ыдыстарды мен әлі өз көзіммен көрген жоқпын, бірақ бұрыннан келе жатқан ақылды ыдыстар бар. Олар жаңағы тамақтың температурасын, қаншалықты деңгейде тұрғандығын көрсететін ақылды ыдыстар бар. Бірақ дегенмен де адамдар өздерінің тамақ жеу қабілетін ақылды ыдыстарға сеніп тапсырған дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі адам өзінің қаншалықты қарның ашқанын, ашпағандығын ол физикалық жағдайға байланысты біле алады. Яғни күнделікті 5 мезгіл тамақтанатын немесе 3 мезгіл тамақтанатын адамдар ақылды ыдысқа жүгіну арқылы тамақтану режимін өзгертіп немесе калорияларын азайтса, олар денсаулығының күрт жаңағы өзгеруіне алып келуі мүмкін, немесе артық салмаққа алып келуі мүмкін. Енді ақылды ыдыстар шыға бастаған кезде ол күнделікті қолданыстан кейін ғана ол өздерінің қызметін дұрыс атқара алады деп ойлаймын. Яғни оған қандай да бір қосымша процесстер тек қолданыстан кейін ғана өзгерістер ене алады деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де адам өзінің күнделікті денсаулығына байланысты тамақтануды ақылды ыдыстарға тапсырғаны жөн емес деп санаймын. Жүрек қан тамырлары ауруына ең қауіпті топ 5 қандай асты айтар едіңіз? Жүрек қан тамырларына байланысты ең қауіпті топ 5 енді біз қазақ халқы болғаннан кейін ұлттық тағамдарымызды өте қатты жақсы көреміз. Соның ішінде бешбармақ бар, бауырсақ бар, яғни майлы тағамдар, сонымен қатар құрамында холестерині көп тағамдар, және де өте көп мөлшерде суды ішудің өзі жүрек жаңағы жұмысына өзінің кері әсерін тигізуі мүмкін. Сонымен қатар фастфудтар, ол өте актуалды тема. Және тағам қатарына жатпаса да темекі тарту, сонымен қатар алкогольдік өнімдерді қолдану жүректің жұмыс жасауына өзінің кері әсерін тигізеді деп айта аламыз. Луиза Алтынбекқызы, жұрттың бәрі холестериннен былай айтқанда қорқады, бірақ сіздер оны жақсы және жаман холестерин деп бөлесіздер. Осы екеуінің айырмашылығын қарапайым тілмен түсіндіріп бере аласыз ба? Олар қан тамырларымыздың ішінде не істейді? Жалпы қазір енді холестерин деген түсінік өте тренд түсініктердің бірі болып кетті халық арасында, және қарапайым халықтың арасында холестерин жоғары десе, онда оның денсаулығы нашар деген ұғымда тарап кеткен. Осыны қазір бір тарқатып айтатын болсақ, енді бұны әрине медицина мамандары, кардиологтар және жаңағы гепатологтар, көптеген адамдар, мамандар осы нәрсе жайында қазір өте үлкен түсінік тарқатып жүр. Холестериндердің дұрыс айтасыз, жаңа жаман, жақсы түрі де бөлуге болады. Жаман түрі дегеніміз ол төмен тығыздықтағы холестерин, яғни ол адам ағзасында бауырдан майларды алып адамның ағзасында тіндерге тарқатады. Яғни оның өте көп мөлшерде болуы жүрек қан тамыры, жалпы адам ағзасындағы қан тамыр жүйелерінің тығыздалуына, және де жаңа қан тамыр жүйелерінің ішіндегі тромбтардың пайда болуына, және оның өте көп мөлшері инфаркт, инсультқа алып келуі мүмкін. Ал жақсы холестерин дегеніміз ол жоғары тығыздықтағы холестерин, яғни ол жерде керісінше, яғни тіндердегі немесе ағзада тарқап жүрген майларды алып келіп жаңағы бауырға жинайды. Яғни ол жерде былайша айтқанда бауырға жинайды. Бізде енді бауыр ол адам ағзасындағы ең үлкен фильтр қызметін атқаратын болғандықтан ол қан тамыр жүйелерін керісінше тазалауға көмектеседі. Осы екі түрлі холестеринді анализ тапсыру арқылы, сол талдаудың нәтижесі арқылы біліп, соған байланысты ем шараларды, соған байланысты тамақтану деңгейін анықтауға болады. Керемет, осындай толыққанды
жауабыңызға. Менің холестерин туралы едәуір білімім артты. Келесі сұрағым, қандағы осы жаман холестеринді азайтып, жақсысын көбейту үшін күнделікті не істеуіміз керек? Мысалы, дәрі ішпей ақ, тек тамақпен, сол ет, май немесе тәттілермен шектеу арқылы сол тамырларымызды таза ұстаудың осы ең басты 3 ережесі қандай деп санайсыз өзіңіз? Енді біз жаңа осының алдында холестериннің түрлерімен таныстық. Енді оларды ағзада баланста ұстау үшін, яғни жақсы холестеринді деңгейін арттыру үшін ең бірінші кезекте біз енді медицина мамандары ретінде ұсынатынымыз күнделікті су мөлшерін дұрыс ұстау. Сонымен қатар жасыл көкөністерді көп жеу және де дұрыс майларды қолдану, яғни зәйтүн майы, сонымен қатар жаңғақ майлары және де адам ағзасында майдың мөлшері қатты төмендеп кеткен жағдайда да жаман холестериндердің көбеюі артуы мүмкін. Сол үшін күнделікті майдың мөлшерін, яғни жаңағы ақуыз, май, көмірсу деңгейлерін дұрыс баланста ұстап тамақтанған жағдайда біздің ағзамызда жаман холестериндердің орнына жақсы холестериндер толығуы мүмкін. Бұл әрине дені сау адамдар үшін ғана арналған ақпарат. Егер сіздің денсаулығыңызда қандай да бір кінәрат болса, егер сіз қандай да бір дәрі-дәрмектерді қолданатын болсаңыз, онда міндетті түрде дәрігердің кеңесін алып, сол екі холестериннің деңгейін дұрыс ұстау үшін арнайы дәрігердің көмегіне жүгініп, дәрі-дәрмектерді қолданып, сонымен қатар дұрыс тамақтану деңгейін арттыру керек. Луиза Алтынбекқызы, енді осындай тақырып қозғалып жатқаннан кейін диетаны айналып өте алмаймыз. Осы диетаға қатысты мынандай сұрақ туындап отыр. Диетаны адамдар жалпы қандай мақсатта ұстанған дұрыс? Мысалы, қауіпсіз диета деп қандай диетаны айтар едіңіз? Негізінде қауіпсіз диета деген ол дұрыс тамақтану. Жалпы диета дегенді көп адамдар, жалпы басым көпшілігі салмақ тастау мақсатында деп ойлайды. Бірақ дегенмен де біз дұрыс тамақтану арқылы өзіміздің салмағымызды бір деңгейде ұстап тұруға, сонымен қатар қандай да бір аурулардың алдын алуға көмектесеміз және ағзамыздың демалуына көмектесеміз. Біздің күні бойы ағзамыз, біз 8 сағаттық жұмыс жасаған кезде ол да бізбен бірге жұмыс жасайды. Сол ағзадағы дұрыс иммунитетті ұстап тұру үшін және де өмірге деген құлшынысты арттыру үшін және өмірге қауіп төндіретін аурулардың алдын алу үшін қауіпсіз диеталар ұстауға болады. Яғни ол жерде бір қатаң тыйым салынған жаңағы күніне 3 реттік немесе 5 реттік тамақтану, немесе суды жаңағы 2 литр ішу деген сияқты біз тақырыптың басында айттық. Ондай қатаң нәрселерді ұстанудың қажеті жоқ. Яғни адам организмі қандай тағамдарды қалайды, соны өз мөлшерінде жеп тұрса, онда ол қауіпсіз диета ретінде саналады. Одан кейін қазіргі таңда өте маңызды мындай адамға қажетті витаминдер, элементтерді пайдалану жиі тараған, мысалы омега 3, рыбий жир, магний, Д дәрумені, коллаген деген сияқты. Осыларды арнайы дүкендерден алып, өз бетімен қабылдау негізі қаншалықты дұрыс? Бұл нәрсені дұрыс емес деп айтуға толықтай құқығымыз бар. Себебі адам ағзасында өзіне қажетті минералдар және витаминдер болады. Оларды мөлшерден тыс қолданып, адамның ағзасына былайша айтқанда улау болып табылады. Яғни дәрігердің тағайындауынсыз, ешқандай да бір талдаулар тапсырмай, жаңағы кез келген адамның кеңесіне сүйеніп, мысалға көп жағдайда бізде таныстарынан сұрап біліп жатады, сен витаминді ішіп жатыр екенсің, қалай әсер етіп жатыр. Бірақ екі адамның организмі екі түрлі, ол адамдағы болып жатқан жетіспеушіліктер сізде болмауы мүмкін. Сол себептен де баттарды, витаминдерді қолдану ол тек қана жаңағы талдаулардан кейін ғана, егер сізде қандай да бір жетіспеушілік болған жағдайда ғана қолданған дұрыс деп айтамыз. Себебі витамин Д-ның немесе магнийдің адам организмінде мөлшерден тыс көбейіп кетуі ол ағзаны улаумен тең, яғни ол өте қауіпті жағдайға әкеп соқтыруы мүмкін. Сол себептен де ешқандай кеңессіз өз еркіңізбен барып баттарды, дәрумендерді қолдануды дұрыс деп санамаймыз. Сол мысалы арнайы лабораторияларда талдаулар өтіп, соған қарап өздігінен пайдалану. Енді ол адам ағзасында қандай да бір жетіспеушіліктің болғаны ол көрінеді. Мысалға, осындай көктем мезгілдерінде, күз мезгілдерінде жаңағы бас ауруы болуы мүмкін, әлсіздік болуы мүмкін, ұйқының дұрыс болмауы болуы мүмкін. Сондай кезде арнайы маманға барып, енді ол арнайы маман дәрігер, яғни терапевт дәрігерлер болады. Ол сіздің жетіспеушілігіңізді анықтап, сол кісілер қажет деп тапқан жағдайда ғана дәрумендермен толықтыруға болады. Ал былайша өз еркімен алып ішу ол өмір үшін қауіпті. Күніне қанша кесе кофе немесе қою шай ішу жүрек үшін қауіпсіз? Кофе шынымен қан қысымын көтере ме?
Жалпы енді қазір адамдар арасында өте көп танылған ұғымдардың бірі кофе және шайдың құрамындағы кофеиндер. Ол жүрек қан тамыр жүйелерін бітейді және тромбтардың қалыптасуына алып келеді деген ұғымдар бар. Бірақ оларды өз мөлшерінде қолданса, ешқандай да жүрекке кері әсерін тигізбейді. Яғни кофені күнделікті 2-3 кеседен ішсе, ол жүрек жұмысын тоқтатады немесе оған кері әсерін тигізеді деген сөз емес. Және де кофенің жаңағы қан тамырлар жүйесінде, яғни артериялық давлениені көтеруі мүмкін деген ұғым бар. Ол нәрсеге біз келісеміз, кері шығармаймыз. Бірақ дегенмен де кофе ішкеннен кейін артынан бір стақан су ішсе, онда ол кофенің жаңағы бітеп кеткен жолдарын су арқылы ашып, баланста ұстаған кезде ол денсаулыққа ешқандай да кері әсерін тигізбейді. Және қою шайды да күнделікті 2-3 кеседен артық ішпесе, ол онда денсаулыққа ешқандай кері әсері болмайды. Осы жерде тағамға қатысты келесі сұрақ туындап отыр. Осы жүрекке пайдалы мынау суперфудтар дейміз ғой. Осы мысалы қандай жаңғақтар, майлар немесе жидектерді күнделікті тұтыну инфаркттың алдын алуға көмектеседі? Жалпы бізде инфаркт болсын, инсульт болсын, ол адам ағзасындағы қанның дұрыс деңгейде ағып өтуіне байланысты болады. Сол себептен де жүрекке арналған суперфудтарды қолдану арқылы ғана жүрек денсаулығын жақсы деңгейде ұстауға болады деген ұғым қате деп ойлаймын. Бірақ енді жүрекке профилактикалық тұрғыда жаңағы дені сау адамдар, жүрегімен ешқандай ақауы жоқ адамдар күнделікті біздің қолданатын жаңағы жаңғақ, өрік, сонымен қатар зәйтүн майлары, пайдалы майларды, яғни майлылығы 82%-дан жоғары майларды қолданса күнделікті өмірде және су деңгейін дұрыс ұстаса, онда ол жүрек ауруларының алдын алуға көмектеседі деп айта аламыз. Ал егер қандай да бір жүрек аурулары болса, немесе қандай да бір оталарды басынан өткізген адамдар болса, онда олар міндетті түрде дәрігердің кеңесімен жаңағы қолданатын дәрі-дәрмектермен қатар дұрыс тамақтануды қолға алса болады. Қоймасқа болмас, өйткені бұл да жиі таралған құбылыс қоғамда. Мысалы жазда немесе тойға дейін тез арықтағысы келетін адамдардың ең үлкен қателігі қандай? Одан кейін неге салмақ кейін 2 есе болып қайта өсіп кетеді? Енді жалпы тез салмақ тастау деген ол адамның организмі үшін өте үлкен стресс болып табылады. Бізде енді ол қазіргі таңда үлкен бір актуалды тақырыптардың бірі ғой. Жаз мезгілінде көп адамдар демалысқа барады, соған дейін арықтау керек. Және де ол адамдар өз-өздерін қабылдай алмайтын адамдар, яғни психологиялық, эмоционалдық тұрғыдан өз-өздерін қабылдай алмайтын адамдар өкінішке орай осындай жаңағы жарнамада жүрген дәрумендерді ішу арқылы немесе өздерін тек қана көк шаймен таңнан кешке шейін байлап отыру арқылы салмақ тастайды. Бірақ салмақ қалай тез тасталады, солай тез жиналады. Себебі организм сіздің тамақ ішу деңгейіңізге қарай жұмыс жасайды. Осы уақытқа дейін сіз мысалға күніне 5 реттік тамақ ішіп жүріп, диета ұстап, тез мен жаңағы аз уақытта салмақ тастаймын деп күніне 2 мәрте ғана тамақтанатын болсаңыз, организм сол нәрсеге бағыттала бастайды. Яғни сіздің күнделікті 2 рет қана тамақтанатыныңызды есінде сақтап, ол жаңағы тамақтарды аз мөлшерде сіңіре бастайды. Яғни өзіне май жинайды. Өйткені ол күнделікті жұмсайтын энергияға қажетті күш-қуатты өзіне жинай бастайды. Сол себептен де азған сияқты көрінесіз. Алғашқы 1-2 аптада өте жақсы салмақ тастайсыз, бірақ одан кейін тамақтың аз сіңірілуіне байланысты тастаған салмағыңызды 2 есе жинап аласыз. Сол себептен де арнайы жаңағы баттарсыз, дәрумендерсіз күнделікті тамағыңыздың мөлшерін азайту арқылы, яғни сіз күнделікті 2400 калорий жейтін болсаңыз, бүгіннен бастап 2000 калорий жесеңіз, немесе судың деңгейін жақсы баланста ұстасаңыз, онда дұрыс тамақтану арқылы да өзіңізді еш нәрседен тыймай арықтауға болады. Егер бала тек бургер, фри және тәтті газды сусындарды талап етсе, оны көкөніс жеуге қалай үйретуге болады? Қалай ойлайсыз? Жалпы енді бізде тек тамақтануға байланысты емес, жалпы адамдар арасында баланы тәрбиелемес бұрын өзіңді тәрбиеле деген ұғым өте кең таралған. Балаңыз дұрыс тамақтансын десеңіз, стол басында өзіңіз де дұрыс тамақтануыңыз керек. Енді балаларға бургерді, фриді жеуге болмайды деп жаңағыдай тыйым салу ол
ол да дұрыс емес дүние. Оларға да айына 1-2 рет ол нәрсеге мүмкіндік беріп тұру керек. Бірақ жаңағы көкөністерге дұрыс тамақтануға үйрету үшін енді бізде балалар кішкентайынан жаңағы әдемі көріністерге қызығады. Енді бургер фрилердің сыртын өздеріңіз көресіздер, жаңағы үлкен мультфильмдегі персонаждармен сәндеп әдемілеп қояды. Сол сияқты көкөністерді де әдемілеп турап, оған ол туралы дұрыс ақпаратты жеткізу, солар туралы ертегілер, солар туралы мультфильмдер көрсетіп, ол көкөністерді дұрыс тамақтанған кезде адам жаңағы баланың ағзасы қалай өсетінін дұрыс түсіндірген жағдайда баланы оңай дұрыс тамақтандыруға көшіруге болады. Бірақ дегенмен де бургер фрилерден де бас тарту бала ағзасы үшін үлкен стресс болатынын ескеру керек, және ол нәрсені де айына 1 рет рұқсат беріп тұруға болады. Бір ай бойы дұрыс тамақтанып жүрген бала бір күн бургер жесе, оның денсаулығына аса қатты зиян келтіреді деп айта алмаймыз. Керемет. Енді Луиза Алтынбекқызы, енді қорытындыласақ, өзіңізден соңғы қорытынды кеңес болса, егер сіз барлық көрермендерге тек бір ғана тамақтану ережесін қалдыра алсаңыз да, мысалы, олар 10 жыл ұзақ өмір сүруі үшін ол қандай ереже болар еді? Негізі кез келген диетолог болсын, нутрициолог болсын, жалпы медицина мамандары сізге тек қана осы тамақтану режимі сіздің өміріңізді ұзартады, сіздің денсаулығыңызды жақсартады, немесе ауруыңыздан айықтырады деп шешім шығара алмайды, ондай кеңес бере алмайды. Себебі барлық нәрсе баланста болу керек. Енді біз жаңадан бері айтып келе жатқан нәрсе су балансын дұрыс сақтау, тамақтану деңгейін дұрыс сақтау, яғни күнделікті жеп жүрген майларды, жаңағы дұрыс емес майларды дұрыс майларға алмастыру, сонымен қатар көкөністердің санын көбейту. Енді қазір бізде күн жылып келе жатыр, көктем мерзімі, жаз мерзімі, жаңағы фастфуд, бургер дегендердің орнына оларды да мысалға апта сайын жейтін болса, айына 1 рет жеуге ауыстыру. Жалпы тамақтану деңгейінде балансты дұрыс ұстаған жағдайда адамның денсаулығы да жақсы болады, оның өмір жасы да ұзақ болады деп айта аламыз. Ал бір қатып қалған ережені біз өкінішке орай олай қалдыра алмаймыз. Себебі осы интервьюдан кейін де сол қатып қалған ережені ұстап, денсаулығына зиян келтіруі мүмкін болады адамдардың. Сол себептен де баланс болу керек. То есть күнделікті жеп жүрген тағамдарды калориясын азайту, немесе оларды дұрыс жағына қарай өзгерту. Енді 30 жыл бойы қант жеп жүрген адам қантсыз шай ішсе, ол да жаңағы организм үшін өте үлкен стресс. Сол себептен де жаймендеп қадам-қадаммен дұрыс тамақтануға өту керек. Ең басты ереже ол балансты ұстау. Луиза Алтынбекқызы, жүрек денсаулығына қатысты пайдалы ақпараттармен бөліскеніңіз үшін үлкен рахмет. Бүгінгі сұхбат көрермендерімізге жүрек қан тамырлары ауруларын алдын алуға көмектеседі деп сенеміз. Құрметті көрермендер, жүректеріңізді күтіңіздер, дұрыс тамақтаныңыздар және уақытылы тексеруден өтіп тұрыңыздар. Келесі кездескенше.